2019 жылы 6 қарашада Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ректоры Ғалымқайыр Мұтанов Еуроодақтың Қазақстан Республикасындағы елшісі Карлсон Свен Оловты қабылдады. Кездесу барысында тараптар екі жақты әріптестік байланыс пен алдағы уақыттағы ынтымақтастық бағытын дамыту жолдарын қарастырды. Жүздесу барысында Еуроодақ елшісі Карлсон Свен Олов Қазақстанмен ғылым және білім кеңістігіндегі әріптестік маңыздылығын тілге тиек етіп, Қазақ ұлттық университеті мен академиялық ұтқырлық, тәжірибе алмасу, Erasmus Plus бағыттары бойынша екі жақты ынтымақтастық дамиды деп сенемін деді. Назерке Алмағамбетова, Мұстафа Өсер, Олжас Белгібаев, арнайы Әл-Фараби арнасы үшін.